6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Менің не ойлап тапқанымды білесің бе? Я? Не ойлап таптыңыз, Данышпан мырза? Мәне, қара. Демек бұл? Я, енді біз балаларды осы монитор арқылы бақылай аламыз. Ап, бәрекелді. Ане? Тексеріп жіберейік. Жобаны әлі толық аяқтамадым. Кей жерлерін әлде жетілдіру керек. Жарайсың. Солай сияқты? Дабыл үйден емес, бақша жақтан түскен секілді. Қызық. Бала қайдың көңіл күй жақсы еді ғой. Дабыл қағылған нес? Тыңшыларды шақырайық. Мен сабырлымын. Қияр! Қиярға не болды? Қияр айтты! Е, не деді? Айтсаңшы тез! Дабыл дейсің бе? Кеттік, не қарап тұрмыз? Достар, бір түсініксіз жағдай болып тұр. Үйдегі жағдай ойдағыдай, бірақ жаңа ғана дабыл түсті. Бала қайдың дәл қазір қайда екен білесіңдер ме? Я, ол бақшада жүр. Онда мен бақшаны бір барлап келейін. Жақсы, өзіңнен хабар күтеміз. Я, не біле алдың? Балақай бақшада тәтті жеп отыр. Енді оның кешкі асқа тәбеті болмайды деген сөз. Достар, бұлай қол қусырып отырғанымыз жарамас. Іске көшейік. Дұрыс айтасың. Қандай жоспарың бар? Қияр, сендер бүлдіршіннің көңілін басқа жаққа аударып, қалған тәттілерді жемеуін қадағалаңдар. Ал біз қызанақ екеуміз баланың тәбетін ашатын дәрумендер жайлы ақпарат іздестіре берейік. Келістік. Маған бір тамаша ой келді. Пияз бен брокколи тәбетті ашады деп жазылып тұр екен. Жарайсың, енді анасына хабарлама жіберсек болады.